Олар жолға жаңа шықты, бірақ әлемді бағындыруға дайын. Идеялары эксклюзив, жобалары технологияның биік шыңы. Энтузиазм мен шығармашылық жаңа толқын бизнесмендерінің басты қасиеті. Эфирде IT жасаушылар мен стартаптар туралы бағдарлама The World of Startups. Привет. IT-мамандар мен бизнесмендердің бәріне сәлем. Эфирде The World of Startups бағдарламасы және оны жүргізетін мен Сергей Ақшев. Цифр әлемі алуан түрлігі сондай, қарапайым қолданушы ертең не күтерін білмей жатады. Ал біз білеміз. Футуристік гаджеттер, жаңа технологиялар мен айрықша сервистер. Осы және басқа да көптеген тақырыптарды бүгін тағы қозғаймыз. Кейзет Квалифер Эшелоны. Сингапурда өтетін Asia Summit 2015-ке Қазақстан атынан қатысатын 5 стартап. Ақылды девайс iBeacon. Шынайы өмірдегі виртуал бағдар. Жақын арада өтетін IT және бизнес іс-шараларына шолу. Жақында Алматыда KZ Qualifier Эшелоны бизнес-идеяларын шынайы жағдайда тексеріп көруді мақсат ететін студенттерге арналған хакатон сериясының кезеңі болып өтті. Байқау нәтижесі бойынша 5 команда іріктеп алынды. Олар Қазақстанның атынан Азияның биылғы басты стартап шарасы Эшелон Asia Summit 2015-ке қатысады. Ол қандай жобалар екенін келесі сюжеттен біле аласыздар. Ньюс Айдары. Эшелон KZ Qualifier-де үздіктердің үздігі, ең белсенді де мақсатшыл бизнесмендер жиналған. Оған таңғалмаймыз да, өткені мұндағы бас жүлде Сингапурда өтетін жылдың басты стартап шарасына жолдама болмақ. Бұл турға қатысатындардың жол шығыны мен жатын орнын Алматыдағы Эшелон байқауының ұйымдастырушылары өтейді. Қазақстандық стартаптардың шетелде, атап айтқанда оңтүстік шығыс Азияда көрінуге мүмкіндігі зор. Оған бірнеше себеп бар. Ең алдымен мәдени ұқсастықтарды атауға болады. Қазақстандық кезеңге барлығы 38 стартап өтінім берген. Солардың 5-і жеңімпаз атанды. Олар EcoSocket, Aviatomy, Mikey, Replicon және PickVPick. Бұл жобалардың көбімен алдыңғы бағдарламаларда танысқан болатынбыз. Алайда кейбіреулері өзін енді танытып жатыр. Командалардың бірі PickVPick агрегаторы. PickVPick бұл ғаламдық іздеу жүйесі. Ол миллиондаған тауарды бір базаға жинап, пайдаланушыларға өзіне керектісін тауып алуға мүмкіндік береді. Қазіргі таңда PickVPick өз базасына 3 миллионнан астам тауар түрін ұсынатын 60-тан аса Америка дүкенін қосқан. Қазақстандық тағы бір стартап Mikey деп аталады. Бір қарағанда кәдімгі мобильді қосымша, ал шын мәнінде смартфондағы ақылды көмекші. Ол қалаған тауарыңызды жылдам тауып, сатып алудың жолдарын көрсетеді. Функциялар жағынан Siri деген дауыспен басқарылатын іздеу қосымшасына ұқсайды. Ендігі жерде қандай да бір затты сатып алу керек болса, қалтаңыздағы көмекшіңізге Mikey, маған Алматыдан Adidas кроссовкасын тауып бер деп айтсаңыз жеткілікті. Бірнеше секундтан кейін смартфоныңыздың экранында сол кроссовкалар қай жерден қандай бағаға сатып алуға болатыны тізіліп шыға келеді. Назар аударуға тұрарлық тағы бір стартап Replicon деп аталады. Бұл біріктірілген екі құрылғы: 3D сканер мен 3D принтер. Мұндай принтерлер өндірісін іске қосу үшін компанияға 50 мың доллар көлемінде инвестиция қажет. Іріктеуге қатысқан венчур капиталистері біздің әзірлеушілерге қызығушылық танытты. Мен бірнеше шынымен қызықты стартап көрдім. Біз оларға инвестиция салуымыз мүмкін. Инвесторлар қазақстандық стартаптарға қандай баға бергенімен, олардың басты сынағы әлі алда. Эшелон Asia Summit-те. Тәжірибелі бизнесмендердің айтуынша, бұл IT саммиттің әрбір 5-ші қатысушысына инвестиция бұйырады екен. Солардың қатарында қазақстандық стартапшылар да болады деген үмітіміз бар. Әрқайсымыз қажет затымызды іздеп, ірі гипермаркеттерді сағатта баралайтын шығармыз. Кейде сол аралауға затты сатып алудан да көбірек уақыт кетеді. Енді осы мәселені шешуге iBeacon атты құрылғы көмектеседі. Оны жасаушылардың айтуынша, сымсыз сенсорлардың арқасында сіз қайда жүрсеңіз де адасып кетпейсіз. Солай мекен. Тілшілеріміз осы гаджетті іс жүзінде сынап көрді. Тренд Айдары.
Таныс болыңыздар, бизнесмен Арман Тоқсейітов. Жұмыс бабымен үнемі қалада жүреді. Жолдағы жиі тап болатын қиындықтарының бірі көлік қоятын бос орынның болмауы. Алайда жігіт бұл мәселеден шығу жолын тауыпты. Көліктің ішіне орнатылған арнайы құрылғы 75 метр қашықтықтағы бос орынды табуға көмектеседі екен. Көлік тұрағына кіргеннен ақ ол бірден бос орындарды көрсетеді. Яғни келдім, көлігімді қойдым, қосымша қай жерге тұрғаныңды есіне сақтап алады да, қайта шыққан кезде көлігімді қайда қойып едім деп іздеп жүрмейсің. Бірден тауып аласың. iBeacon пайдаланушының қай жерде жүргенін анықтап, оның смартфонына пуш ескертпелер жолдап отыратын құрылғы. Әрине, ол үшін телефонға арнайы мобильді қосымша орнату керек. iBeacon-ды жасаушылардың айтуынша, көлік қоятын орын тауып беру бұл құрылғы ұсынатын қызметтердің аз бөлігі ғана екен. Дүкендерде оны былайша қолдануға болады. Мысалы, сіз дүкеннің қасынан өтіп бара жатқан кезде телефоныңызға ол дүкен бүгін жеңілдікпен тауар сатып жатқанын хабарлайтын пуш ескертпе келсе. Тағы да сіз KFC-ге 5-ші рет келсеңіз, ол сізге «Бізге 5-ші рет келіп тұр екенсіз, міне сіздің сыйлық купоныңыз, оған тегін түскі ас алуыңызға болады» деп ескертпе жібереді. Айтпақшы, iBeacon технологиясы АҚШ пен Еуропаның ірі сауда орталықтары мен супермаркеттерінде бірнеше жылдан бері қолданылып келеді. Оған қоса, Li-Fi технологиясы да қолданылады. Ол жарыққа қарай жүр деп аталады және тегін мобильдік қосымша көмегімен жұмыс істейді. Li-Fi қандай да бір тауарға баратын жолды көрсетеді және жақын маңдағы жеңілдікпен сатылып жатқан заттарға да жол сілтейді. Қазақстандық iBeacon-ның бағасы $30-дан басталады. Бұл сомаға құрылғының өзі, бағдарламасы және сервистік қолдау қызметі кіреді. Құрылғы кішкентай микрочиптен тұрады. Онда негізгі E-модуль және оған қуат беретін аккумулятор орналасады. И батарея, которая питает его. Жақын арада iBeacon компаниясы өзінің ақылды іздеушілерін құрастыруды жолға қойып, виртуал экскурсия жетекшісі ретінде 2017 жылғы Экспо көрмесіне қатысуды жоспарлап отыр. 2015 жыл бизнес пен жаңа технологиялар саласындағы жаңалықтар мен іс-шараларға толы жыл. Бұл сіз бизнес жоспарын дұрыс құруды, өз өніміңізді тиімді сатуды ғана емес, бағдарламалық жасақтамаңызды дұрыс қорғай білуді де үйренетін айрықша алаңдар. Бағдарлама соңында алдағы іс-шараларға шағын шолу. 4-5 маусымда Алматыда Retail Business Қазақстан өтеді. Бұл Қазақстандағы қазіргі заманғы сауда бизнесіне арналған орталық іскерлік алаң. Конференцияға қаржы мамандары мен девелоперлер, үздік тауар өндірушілері қатысады. Онда тек солармен тәжірибе алмасып қана қоймай, халықаралық компаниялардың практикасын зерттеп білуге де мүмкіндік туындайды. Саммиттің күн тәртібінде Қазақстандағы ішкі сауданың басты мәселелері және мүмкіндіктері. Қуатты ұлттық валюта Ресейден келетін тауарларға жол ашуда, халықтың табысы төмендеп, қазіргі заманға сай форматтағы дүкендер мен сауда орталықтары ескі базарлардың орнын басуда. Ал мемлекет өз күшін ұлттық өндірісті қолдауға және тиімді бизнеске арналған кредиттер бойынша пайыздық мөлшерлемелерге субсидия бөлуге жұмылдырып отыр. Осылайша жоғары технологиялы ритейл, шығыны аз бизнес бүгінде асқан артықшылықтарға ие болып отыр. 18 қыркүйекте Алматыда үлкен интернет-форуммен біріктірілген «Интернет-авеню 2015» өтеді. «Интернет-авеню плюс BIF-15» Қазақстан индустриясын дамытуға арналған айрықша алаң. Тәжірибе алмасуға, жаңалықтардан, актуал трендтерден және саланы тұтас дамыту жолдарынан хабардар болуға мүмкіндік береді. 2015 жылы алғаш рет іс-шара аясында нарықтың екі маңызды бөлімі – телекоммуникация және тұтыну электроникасы қамтылмақ. Қатысушылар арасында нарықтың ең ірі компанияларының өкілдері, ықпалды эксперттер мен сала мамандары бар. Бигдата туралы бәріміз естігенбіз, тек ол шын мәнінде не нәрсе екенін және үлкен көлемді деректер не үшін қажет екенін білетіндер аз. Сөйте тұра деректерді сараптау көмегімен Германия футболдан әлем чемпионатында жеңіске жетті. Өндірушілер сатып алушыны тауар қаптамасының қандай реңкімен қызықтыруды нақты біледі. Ал компаниялар миллиондаған масштабта шығындарын қысқартып жатыр. Үлкен көлемді деректердің шексіз мүмкіндіктерінің сиқыры туралы осы саланың мамандары 19 қыркүйекте Мәскеуде өтетін Big Data Russia конференциясында сөз қозғайды. Үлкен көлемді деректерді қайдан аламыз? Деректерді жылдам, нақты әрі арзан сараптау жолдары қандай? Математиканы қалай ақшаға айналдырамыз? Адамдардың іс-әрекетіне қалай болжам жасауға болады?
Осы және өзгеде сұрақтарға IBM, Google, SAP, Mail.ru және өзгеде алдыңғы қатарлы компаниялардан келген эксперттер жауап береді. Сегодня это все. Бүгінге бар осы. Сіздермен бірге болған Серік Ақышев және The World of Startups бағдарламасы. Әлденені көрмей қалсаңыз, немесе қайталап көргіңіз келсе, қосымша ақпарат біздің Facebook және ВКонтактедағы топтарымызда. Қазақ ТВ эфирінде жолыққанша.